Әлемде 150 миллион адам жыл сайын депрессияға шалдығып, жұмыс істей алмайды екен. Швеция мен ақшта тіпті депрессияға шалдыққан адамға еңбекке жарамсыз деген анықтама да береді. Ал біздің қоғам әлі күнге дейін депрессия мен стрессті шатастырады. Стресс депрессияға ұласпас үшін не істеу керек? Осы сұрақтарға бүгін жауап бермекшіміз. Барлық адамда стресс болады. Кез келген оқыс болып қалған оқиға, соны сенде бұрын болған емес, үйреншікті емес, бір бөтен бір жағдайға тап болсаң, бөтен бір ортаға тап болсаң, бұның барлығы стресс деп аталады. Ал депрессия деген ол барлық адамға тән емес. Адамдардың 5-6% депрессияға берілгіш болып туады. Сонда депрессия деген не? Депрессия деген, міне жаңағы 5% ғана адам іштей өмірге өте маңызды сұрақтарды қойып келетін адамдар. Өмірдің мәні не? Менің осы өмірдегі атқаратын қызметім не? Менің жолым қандай? Ақиқат не? Адамдар өмірге не үшін келеді деген сияқты өте маңызды, өзекті сұрақтарды кішкентай кезінен, бала кезінен ақ бұл адамдар ерекшеленеді. Депрессия дертін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бүкіл адамзатты қамтыған эпидемиямен салыстырады. Себебі болжам бойынша 2020 жылға қарай бұл ауру әлем бойынша бірінші орында тұрған жүрек қан тамырлары ауруларынан да асып түседі. Тіпті қазір күнделікті өмірде де депрессия сөзін жиі еститін болдық. Күйзелу, жабығу, торығу сияқты сезімдер ең алдымен мегаполис тұрғындарына тән дейді мамандар. Оның себеп-салдары да көп. Көшедегі шу, биік ғимараттар, күйбең тіршілік пен әлеуметтік жағдайдың тұрақсыздығы және әртүрлі ақпараттар да адамның жүйкесіне әсер етеді. Стресс депрессияға алып келеді. Бірақ депрессияға алып келер алдында стресс біз үш күйін байқаймыз. Бірінші ол стресске біз қарсы тұра аламыз. Біз тек қана ұйқыға кеткен кезде көп деген ойлар болады ішімізде, бірақ біз адамдармен қарым-қатынасымыз өзгермейді, біз күле аламыз, жақсы қарым-қатынасқа түсе аламыз. Ол бірінші. Екінші жағдай ол жерде адамдардың көңіл-күйі тез өзгеріске ұшырайды. Үшінші жағдай бұл жерде аурудың пайда болуы. Стресстің үшінші сатысын біз уже дәрігерге барып емделмесек, ары қарай ол стресс бізге депрессияны береді. Күйзелісті тоқтатудың басты жолы кез келген эмоцияны ауыздықтай білу. Сондай ақ мамандар стресстен арылудың мынандай жолдарын ұсынады. Біріншіден, тыныс алу жаттығуларын жасау, таза ауада серуендеу, спортпен шұғылдану, сурет салу, билеу, ән айту, әуен тыңдау, немесе өзіңізге ұнайтын өнермен айналысу, балмұздақ немесе шоколад сияқты тәттілер жеу, контрасты душ қабылдау. Күйзеліс кезінде ағзадағы дәрумендер қоры таусылады. Сондықтан дәрігерлер В тобындағы дәрумендер қабылдауға кеңес береді. Адамдардың қоршаған ортасын өзгерту керек. Жұмыс орныңыз болса, жұмыс орныңызда бір нәрсені өзгерту керек. Үйіңізде төсегіңізді басқа жаққа қойыңыздар, бүкіл мебельден тұрған нәрсесін өзгертіп тұру керек. Өзгеріс бізге стресске төзімділік береді. Сол үшін кішігірім өзгерістер бізге күш береді, бізді кішкене көтереді. Психологтар депрессия ауруына шалдықпас үшін күнделікті стресстен айығып отыру маңызды екенін ескертеді. Ол үшін мамандар айтқан кеңестерді іске асырып, әдетке айналдыру қажет.